армысыздар көрірмен, шыны керек әлеуметтің жағдайын жақсарту үшін елде атқарылар іс шаш етектен басқа жағын айтпағанда бірінші кезекте әрине азық түлік мәселесі тұрары сөзсіз дастархан майға малынып тұрса көптің қарыны тоқ көйлегі көк болатынын түсіндіріп жатудың өзі артық деп ойлаймын әрине оған халықтың табысы тікелей әсер етеді ақшаң болса аласың ақшаң жетпесе барыңмен базар деп қаныға тұтасын. бірақ жұрттың табысын қанша жерден өсіргенмен сатып алар азығыңды біреу өндіріп өзгеден тасып отыра берер болсақ айлықты өсірне, өсірмене, солай емес пе азық түліктің басым бөлігі сырттан келер болса онда өзгенің кәсіпкеріне тәуелді болып қаларымызды жақсы түсінеміз бұл ойында өндірушіге жалтақтап қалудың қаупі бар одан қалды нарықтың заңын білеміз ақшаң жетсе аласың жетпесе кешіріңіз дейді пе сонымен әр әрқайсымыз дастарханға қойған азық түлікті не дүкен сүресін бір қарап тауардың өндірушісі қай ел екенін қарап көрейік Я жартысы өзге елден келген импорттық азық түлік бұл ойландырар мәселе ме әрине атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы кеше отандық тауар өндірушілердің басын қосып осы мәселені оңды солды талқылапты агроөнеркәсіп кешені және тамақ өнеркәсібі департаментінің директоры ербол есенеев импорттық тауардың статистикасын ұсынып отыр оның айтуынша еліміздегі азық түлік импортының көлемі өткен жылы антирекорд көрсеткен яғни 2021дің соңында елімізге әкелінген азық түлік импортының көлемі шамамен 5 миллиардқа жеткенін айтып отыр. Импорт көлемі 5 миллиард теңге болса бір жөн – 5 миллиард доллар азық түлік нарығымызды басқа елдерге беріп отырмыз деп есенеевте отандық өндірушілер де дабыл қағуда маманның келтірген статистикасында мынандай дерек айтылған сырттан келетін азық түлік импортының жартысынан көбі ресей өнімі 300 миллион долларға конфет пен печенье алынса 200 миллион долларға қант импортталған екен басқасын айтпағанда бұл бар болғаны тек бір екі тәтті тағам түрінің елге әке импорт көлемі сонда қалай елде өзіміз өндірілетін азық түлік аз ба әлде тұтынушының қалауы тек импорттық тауар ма отандық азық түлік тауары сапасынан ұтылып жатыр ма бәлкім барлық гәп бағада шығар бірақ импорт тауарлар да арзан емес сөреге жеткенше импорттың құнына жеткізуіне тасымалына кеткен шығын қосылып баға құлпырып шыға келеді басқасын шығара алмасақты азық түлікке отандық кәсіпкерлердің шамасы жетеді емес пе әлде отандық тауардың көлемін де сұранысын да арттыруға не кедергі қарап отырсақ сауал көп кәсіпкерлердің бұл сауалдарға өз жауабы бар азық түлік көлемін арттыруға да өз нарығымызды өзіміз қамтуға да қауқарымыз бар дейді бірақ ол үшін шешілуі тиіс мәселе жетерлік екенін де айтып отыр құдайға шүкір елімізде азық түлік тауарларын шығаратын 2500ден астам өндіруші бар екен тек өткен жылдың өзіне отандық өндірушілер 2 триллионнан астам теңгенің өнімін шығарыпты бірақ тауар өндірушілердің айтып отырған өз өәжі бар шығарылған тауарды дүкен сөресіне қою оңай емесін айтуда супермаркеттердің өз ережесі бар көп жағдайда маркет иелері тауардың сапасынан көрі, оның бағасына мән берет дегенді айтып отыр ал бағаны түсірсе тауардың сапасы ақсайды осыдан барып супермаркетте өзіміздің тауардан көрі импорт басым деп түсіндіріп отыра. отандық тауар өндірушілерге мемлекет тарапынан қолдау барын кәсіпкерлер жоққа шығармайды десе де өнім шығару бір бөлек әңгіме ал оны тұтынушыға сату тіптен бөлек мәселе екенін айтуда сату мен өткізуге келгенде тауар өндірушілердің басты мәселесі басталатын айтып отыр отандық тауар өндірушілердің барлығы дерлік өз тауарын ірі сауда маркеттеріне шығара алмайды екен көптеген елдерде бұл жағынан өз кәсіпкерлеріне артықшылық жасалған мысалға келтіріпті алысқа бармай ақ көрші ресей нарығында дүкен сөресіндегі тауардың 80 пайызын өз өніммен толтыратынын айтып отыр одан қалды тауар өндірушілер отандық өнім сапасы жағынан ешкімнен ұтылмайтынын айтуда демек тұтынушылардың да отандық тауарды таңдағанын қалауда иә өзімізді азық түлікпен толық қамту үшін сырт елдің тауар өндірушісіне тәуелді болмай өз өндірушілерімізді өзіміз қолдауымыз керек әзірге айтарым осы